Essential Grammar 11 unit. Бүгінгі тақырып бізде past simple. Past simple деген бізде өткен шақ. Простой өткен шақ. Болды деген мағынаны береді. Біз өткенде present simple'ды өттік. Мысалға, present simple болатын болса, просто бастауыш и етістік. They watch television every evening. Бұл present simple. Олар көреді телевизор әр кеш. Бұл қайталанатын іс-әрекет. Енді past simple болған кезде бізде бастауыш өзгермейді, мына етістік өзгереді. Өзгергеннің өзінде екі түрлі өзгереді. Бірінші түрі ол просто соңында ed деген қосылады. Watched. They watched television yesterday evening. Кеште. Олар көрді телевизорды кеште. Бұл уже өткен шақ болады. Егер present simple'дағыдай I, we, you, they, he, she, it деп бөлінбейді. Барлық бастауышқа бірдей етістік болады, ed қосылады, болды. Бұл оңай қатты қиын емес. Бұл болымды түрі, позитив, болымды сөйлем, болымсызын сосын өтеміз. Так, енді бізде етістіктер екі түрге бөледі. Біреусі regular verbs, regular деген дұрыс етістіктер. Егер бізде етістік дұрыс болатын болса, онда оған біз ed дегенді қосамыз. Мына жерде мысалдар берілген. Work жұмыс істеу, worked жұмыс істеді. Clean тазалау, cleaned тазалады. Start бастау, started бастады. Dance билеу, danced биледі. Stay қалу, stayed қалды. Need керек, needed керек болды. Так, енді бұл бізде дұрыс етістіктер. Дұрыс етістік. Бұл жерде қатты қиын ештеңе жоқ, просто соңына ed дегенді қосамыз. Сосын дұрыс етістіктердің тағы да кішкене бір өзгешелігі бар. Егер бізде дұрыс етістікте соңғы әрібі y болса, онда y түседі да I-E-D болады. I-E-D. Tried болады. Tried. Try деген тырысу, try деген тырысты. Studied. Оқу, оқыды. Копия жасау, копия жасады. Нәрі көрінер ма? Y деген түсіп қалады. Орнына I деген әріп қосылады, ed қосылады. Бұл дұрыс етістікте егер соңғы әріп Y болса. Сосын, егер бізде соңғы үш әріп естерінде бар ма? ING қосқанда үш әріп туралы айтып едік қой. CVC. CVC деген consonant, vowel, consonant. Дауыссыз, дауысты. Дауыссыз болса соңғы үш әріп, онда соңғы әріп ed қосылғанда двойной болып кетеді. Stop, stopped. P2 болды. Plan, L-A-N, дауыссыз, дауысты, дауыссыз. Planet, N2 болады. Окей? Осында екі өзгешелік бар. Енді бізде етістіктің екінші түрі бар. Irregular, дұрыс емес етістіктер. Олар ed қосылып өзгермейді. Олар дұрыс емес етістік болған үшін ол сөздің өзі өзгереді. То есть сөздің формасы өзгереді. Ed деп просто қоса салмайсың. Бізде мына жерде мысалға begin болса, бастау, began бастады. Begin, began. Begined емес, began болады. Оны бізде обычно былай жазады. Етістік 1, V1, V2. Етістіктің екінші формасы, дұрыс емес етістіктің екінші формасы, ол бізде өткен шақ, past simple. Егер мына жерде біріншісі болса бізде present simple'да қолданса, екінші формасы бізде past simple'да қолданады. Екінші форма деген ол past simple деген сөз. Мына жерде бізде етістіктердің списогі берілген. Осы етістіктерді жазып алыңдар. Мына жерде бір бөлігі етістіктің бірінші формасы, осы шақ, екінші бөлігі етістіктің өткен шағы. Қазір бір-бірден өтіп шақ, айтып шығам. Break, сындыру, broke, сындырды. Бет қойында, бұлай. Жазып, аудармасын жазып қойыңдар қасына. Bring, әкелу, brought, әкелді. Build, бірдеңе салу, build, т болады соңында. Бірдеңе салды, то есть построить, құрастыру, салу. Buy, сатып алу. Bought, сатып алды. Catch, ұстау.
қақшып алу. Caught ұстап алды. Come келу, came келді. Do істеу, did істеді. Drink ішу, drank ішті. Eat жеу, ate жеді. Fall құлау, fell құлады. Find табу, found тапты. Fly ұшу, flew ұшты. Forget ұмыту, forgot ұмытты. Get дегеннің бірнеше мағынасы бар. Біздің қолданатынымыз get деген ол алу. Got алды. Give беру, gave берді. Go бару, went барды. Have бар болу, had бар болды. Hear есту, heard естіді. Know білу, knew білді. Leave кетіп қалу, left кетіп қалды. Lose жоғалту, lost жоғалтты. Make бірдеңе жасап шығару, made жасады. Meet кездесу, met кездесті. Pay төлеу, paid төледі. Put қою, put қойды. Мына жерде ешқандай разница жоқ, ештеңесі өзгермейді. Put put деп қоя бересіңдер. Read оқу. Мына жерде жазылу бірде, бірақ оқылуы басқаша. Read деп оқылады, қызыл деген сияқты. Read оқу, read оқыды. Мына жерде оқылуында өзгешелік бар, а жазылуы бірдей. Ring шырылдау, rang шырылдады. Андай сыңғырлау. Say айту, said айтты. See көрді, көру, saw көрді. Sell сату, sold сатты. Sit отыру, sat отырды. Sleep ұйықтау, slept ұйықтады. Speak сөйлеу, spoke сөйледі. Stand тұру, stood тұрды. Take алу, took алды. Tell айтып беру, told айтып берді. Think ойлану, thought ойланды немесе ойлады. Win ұтту, won ұтты. Write жазу, wrote жазды. Осылар жазып алыңдар. Мына сол жағындағы ол бірінші формасы present simple'да қолданады. Екіншісі past simple'да қолданады, өткен шақта. Біріншісі осы шақ, екіншісі өткен шақ. Мына жерде мысалдар берілген. Енді мына жерде тапсырманы істейік. Мына жоғарыдағы етістіктерді бос орындарға қойып шығу керек. Өткен шақта. Екіншісі clean деген уже қойылған. Clean деген ол тазаладым деген сөз. Екі, it was hot, ыстық болды. In the room, комнатада. So, сол үшін I, the window, сол үшін мен. Комнатада ыстық болған үшін opened, ашу, мен аштым. I opened, бұл дұрыс етістік. Так. Дальше. Үшінші, the film was very long. Фильм болды, өте ұзақ. It at 7:15, ол 7:15-те және and at 10 o'clock және онда. Ол 7:15 егер ұзын болса басталды. It started at 7:15 және бітті. Finished. Просто еді қоса береміз. Келесі, when I was a child, мен бала кезде, кішкентай бала болған кезде, мен to be a doctor. Доктор болуды қаладым, want деген дұрыс етістік, поэтому еді қосамыз. Wanted. The accident, жаңағы авария. Last Sunday. Өткен воскресенье түстен кейін, afternoon. Өткен воскресенье түстен кейін, happen, болу да, happened. Happened, да. It's a nice day today, бүгін жақсы күн. But yesterday, бірақ кеше, it all day, күнімен жаңбыр жауды. Rained, дұрыс етістік. Biz, our holiday last year, біздің демалысты өткен жылы. Biz, at a very nice place, өте жақсы жерде қалдық. Stayed.
мына жерде enjoy, ұнату, enjoy it. Қазір why туралы айтып беремін. Anna's grandfather, Аннаның атасы, when he was 19, ол 90 жасында, die, қайтыс болды, died. Енді мына жерде stay, stayed деген мына екі етістік бар емес па? Бұларда why өзгермеді. Себебі y-дың алдындағы әріп бізде a болды бір вариантта, екінші вариантта o болды. A болды және o болды. Мына біреу не болып кетті. Қай жақта болды? 11. Осы жерге жазайық. Enjoy it. Мына жерде біз IED, Y деген әріп өзгермеді. Ол өзгереді егер оның алдындағы әріп дауыссыз болса, консонант болса. Да, P, T, K, L, M, N деген әріптер болса, онда Y түсіп қалады да IED болады. Егер Y-дың алдында бізде дауысты әріптер болатын болса, vowel, дауысты әріптер A, E, I, U болса, онда Y өзгермейді, просто еді қосылады. Сол үшін әрде enjoy it, stay it болды. Окей? Хорошо. Дальше, мына жерде мына етістіктердің өткен шағын жаз дейді. Бұл дұрыс емес етістіктер. Жоқ, кейбірлері дұрыс, кейбірлері дұрыс емес. Соны. Хорошо, get, got болады. See, saw болады. Өткендегі неде қарсақ болады. Play деген дұрыс етістік. Play, yet болады. Y өзгермейді, себебі Y-дың алдында A тұр. Pay деген дұрыс емес етістік, поэтому ол өзгереді. Paid. Visit дұрыс етістік, поэтому visited болады, просто visited. Buy, bought болады, боу-ғықты. Go, went болады, өткен шақ. Think, thought болады, соу-ғықты. Дальше copy, так, ол бізде дұрыс етістік, copied болады. No дұрыс емес етістік, new болады. Put деген дұрыс емес етістік, ол өзгермейді. Put болады. Speak, spoke болады, ол да дұрыс емес етістік. Әші. Мына жерде мына қыздың не істеп атқанын жазу керек, да? Last Tuesday, Lisa flew from London to Madrid. Lisa ұшты Лондоннан Мадридке. Мына жерде жазылып тұр, иә? Fly деген кетті. She, get деген жазамыз. Get деген өткен шақ. She got up at 6 o'clock. Ол 6-да тұрды. And have деген өткен шақ. Had болады. 6:30-да ол she leave деген болады. Leave, left болады бізде. Дальше left home, ол кетті үйден. And және to the airport, және барды. Drive машинамен. Drove өткен шақ. Дұрыс емес етістік. Дальше when she there, 6, ол со жақта. Get, жеткен кезде. Got there, обод. She is a car, ол парковать ету дұрыс етістік. Parked, машинаны парковать етті. To the airport, аэропортқа қарай. Walk, ол да дұрыс етістік. Walk деген жүру. Ол жүрді аэропортқа. And бірдеңе in. Check in. Check in регистрация жасау. Check деген дұрыс етістік, поэтому болады checked in. Then she, сосын ол breakfast, had болады. Had breakfast, завтрак жеді. And for her flight, өзінің рейсін wait деген күту. Waited болады, еді қосамыз. The plane, самолет, on time, depart деген ұшу деген сөз. Да? Depart деген дұрыс етістік, поэтому departed болады. And және Мадридта 2 hours late, 2 сағаттан кейін Мадридқа arrive деген дұрыс етістік, еді қосамыз. Arrived. Дальше finally, ақыр соңында ол take дұрыс емес етістік, took болады. She took the taxi. Ол таксимен кетті. Окей.
Дальше. Write sentence about the past. Өткен шақ туралы жазыңдар. Так. Nerede? James always goes to work by car. James әрдайым барады жұмысқа машинамен. Кеше, yesterday, he went to work by car. Ол кеше барды машинамен. Rachel often loses her keys. Rachel жиі жоғалтады өзінің кілттерін. She, last week, өткен апта, ол жоғалтты. She lost her keys, кілттерін, last week, өткен апта. Kate meets her friends every evening. Кездеседі өзінің достарымен әр кеште. Ол кеште достарын кездестірді. She met her friends yesterday. I usually buy 2 newspapers every day. Мен әдетте сатып аламын 2 газета күнде. Yesterday, кеше мен 2 газет сатып алдым. Yesterday I bought болғықты 2 newspapers. Потому что мен оны күнде сатып аламын. Newspapers. Дальше. We often go to the cinema at the weekends. Біз жиі барамыз киноға демалыста. Апта соңғы да. Last Sunday, өткен воскресенье біз бардық. We went киноға. To the cinema. Дальше. I eat an orange every day. Мен жеймін бір апельсин күнде. Кеше мен бір апельсин жедім. Yesterday I ate an orange. Дальше. Tom always has a shower in the morning. Tom әрдайым душқа түседі азанда. This morning осы азанда ол душқа түсті. He had a shower. Дальше. Our friends, біздің достарымыз жиі often come to see us. Бізге қонаққа келеді. They last Friday, өткен жұма олар бізге қонаққа келді. They came to see us on Friday, last Friday. Хорошо. Так, бұл жерде бізде есте сақтайтындарды қазір артқа қарап тағы да бір жазып алсаңдар болады. Бүгінгі тақырып осы. Келесі уақытта кездескенше.